Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, әдеттегідей сенбіл кешкілік эфирде спорт тайм бағдарламасы. Хабарымыздың бүгінгі шығарылымында каратэ кикушинкай туралы айтатын боламыз. Жеңімпаз жерлестерімізбен сұхбаттасып, осынау спорт түрінің қыр-сырына тереңірек үңілеміз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Каратэ Жапон топырағында түлеген жекпе-жектің бір түрі. Дәлірек айтсақ, Окинава аралдарында 15-ші ғасырда пайда болған. Ол кезде жергілікті халыққа қару ұстауға рұқсат етілмеген. Сондықтан сыртқы жаудан қорғану үшін осы спорт түрін ойлап тапқан. Уақыт өте келе қарқынды дамып, бірнеше тармаққа бөлінді. Солардың қатарында кикушинкай бар. Бұл бойынша биылдың өзінде жерлестеріміз ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктерге жетті. Кикушинкай каратэ негізі үш бөлімге бөлінеді. Кумите, ол жаңғы төбелес деген. Екіншісі ката, техника. Үшіншісі тамишивари деп аталады, ағаш сындыру тәсілі. Қазақстан чемпионатына қатыстық. 5 дүркін чемпионымыз бар облыста. Балалар 3 дүркін чемпиондар. Евразия чемпионатына шықтық. 9 адам апарып, соның ішінде 6-ауы орын алды. Оның ішінде 4-еуі бірінші орын. Ол бірінші іріктеу әлем чемпионатының балалар арасында өтті. 24 жыл тамыздың 2-сі күні Астанада әлем чемпионатына ала қаласа қатысады. Ерлер арасында бізде осы жылы Токиода өткен жарысқа 2 адам апардық. Соның ішінде бір ер адамыз Хромов Вячеслав 3-ші орын ие болды. Ол бізде олимпиада сияқты өтеді. 4 жылда бір рет әлем чемпионат өтеді. Ең қатты дамыған деген ол бізде 5 облыс бар. Жетісу облысы, Қарағанды облысы, Алматы, Астана қаласында, Петропавл қаласы, енді Орал қаласында 2015-тен бері жұмыс істеп жатырмыз. 20 клубтан астам жұмыс істеп жатыр бізде. 10 тренер бар, 600 бала дайындалып жүр. Келешегінен көп үміт күттіретін каратешілердің бірі Рахметолла Сергейұлы, жасы 14-те. Кикушинкаймен шұғылданғанына 9 жылдай уақыт өткен. Әке жолын жалғаған ол осы кезге дейін талай жарыста топ жарды. Мен бапкерім, менім әкем Камзеев Сергей Камзеұлы. Международный турнирлерге, Қазақстан Республика турнирлеріне және облыс, қалалық жарыстарға қатыстым. Ең үлкен жетістігім ол международный турнир, двухкратный чемпион. Сабағым жақсы. 34-ші мектеп гимназияның оқушысымын. Менің жетекшім Жадыр Абдигалимовна болады. Және де сыныптастарым өте маған жақсы қарайды. Және де қолдау береді. Кезгелген каратешінің арманы әлем чемпион атану, қара белбеуге қол жеткізу. Ол үшін ұзақ жылдар жалықпай жаттығу жасау керек. Кім көп еңбектенеді, сол спортшының ойлағаны орындалады дейді білікті бапкерлер. Каратэ кикушинкай дзе шынтақ жұмыс істейді, аяқ, қол жұмыс істейді. Ең істемейтін удар ол қолмен беттен ұрмайды. Ол бізде бокстар сияқты дзу қолмен беттен ұруға болмайды. Ал аяқ басқа да жұмыс істейді, бүкіл денеден ұра бересің. Қолмен кеудеден ұрамыз. Поездан төмен ұруға болмайды. Жекпе-жектің ұзақтары 7 жасқа дейін 1 минут жүреді, 12 жасқа дейін 1,5 минут, 12 жастан 16 жасқа дейін 2 минут жүреді, енді 18 плюс кадеттерден жоғары санағанда 3 минут жүреді. Финальный бойлар дегенде 3 минут, плюс 3 минут, тағы 3 минут, 9 минут шыдап тұру керек. Қара күш деп айтады ғой, ол жетпейді. Ол ми жұмыс істеу керек. Соның бәрін қосқанда сол кезде бала чемпион болады. Тек қана бір духпен жеңе алмайсың. Бір жарыс, екінші жарыс, соң кейін қайтып қалады балалар. Сол үшін тренер де өте маңызды, психолог болу керек, бапкер ата-аналармен связьда болу керек. Қандай моменттер бар, мектепте қандай болып қалды, соның бәрін түсіну керек. Бала келген бетте тренер білу керек, оның жаңағы жүрегінде не болып жатқанын, соған дайындап өсіре алады. Аптасына жаттығу 3 рет өткізеді. Бірақ балаларымыз осы чемпион болайын десе, біз айтамыз күнде дайындалу керек. Жексенбі сборлар болады. Каникулдың кезінде балаларым бар, өз балаларыммен де айтайын, күніне 3 жаттығу өткіземін өзіммен. Сол 3 тренировкамен бірге барып жүреді. Қанат Али қазір бірінші боп бастап көрсетеді. Ибраев Алан жауап береді. Қолмен аги кеудеден ұрады, аяқтан тебеді, сонген бастан тебеді. Іштен ұрады, ұрады, аяқ қайтадан ұрады, сонген басқа көтер жүреді аяқты. Ибраев Алан жауап береді өз связкасымен. Қолмен ұрады, іштен ұрады, айналып, іштен ұрады. Сол жерден добивать етеді. Бауырдан. Әне. Көк бауырдан, бауырдан тигізеді.
қорғанамыз, қорғанамыз, қайтадан бір жерге ұра берсе, жүз удар жасап бүкіл денеден пайдасы аз болады. Бірақ 3-4 удар бір жерге нақты тисе, сол жеңіс әкеледі балаларға. Сол үшін көбісі бір жерді қолдап, көздеп тұрады постоянно. Бес жасынан қатысып атырым. Менің тренерім Сымпай Серік. Сегіздемін қазір. Евразия қорып келдім. Мен орын алдым. Жаттығылар жақсы. Оны емес. Оның барлығыне еңбек керек. Менің мақсатым Черный поясқа дейін жетіп, әлем чемпионы болғым келеді. Менің әкелген каратеге папам. Папам айтады, жаттық шаршама. Мен саған сенем дейді балам. Мен әкемнің үмітін ақтан береді. Қазір связкаларын көрсететін Даирова Дина, Қазақстан 5 дүркін чемпионы, Камзей Рахметұлы 2 дүркін чемпионы. Ос, Дина, баста. Майя Гири, удар іштен. Ага. Бауырдан постоянно басып ұрып жатыр. Ушира. Ушира деген айналып ұру. Міне, удар басқа кетті, иә. Осындай удар үшін 5 ұпай беріледі. Осындай 10 ұпай болса, спортшы жеңіс болады ол. Алдап, іштен ұрып, басқа өткізеді аяқты сразу. Аяқтан ударлар лоу кик деп аталады. Кик деген удар, лоу аяқтан. Ямай? Кёкушинкай каратэді негізі кимоно шынтаққа дейін болу керек осы. Мына жерден асырмау керек күрестегі сияқты. Өйткені ұрған бетте ілініп қалып, жарақат алып қалуы мүмкін. Кимоно мына тобықтан төмен түспеу керек. Жаңағы куртканың ұзындығы жауып тұру керек. Дізеден бір алақан көтеріп тұру керек осы. Ол стандарт. Осылай қыздар астына футболка киеді, ұлдар астына ештеңке кимейді. Так, 18 жасқа дейін қолға защита киеді, аяққа басына шлем киіледі. 18 жастан жоғары защиталарды кимейді, тек қана ұлдар ракушка деп аталады, соларды ғана киеді болды. Ал жаңағы 18 жасқа дейін амуниция дейді, қолына, аяғына, басына бәрі киіледі. Бапкерлердің айтуынша, карате кикушинкаймен 4 жастан бастап шұғылдануға болады. Маңыз берер тұс, кішкентайлар бірден жекпе-жекке шықпайды. Былайша айтқанда, дене дайындығын жақсартуға бағытталған жеңіл жаттығулар жасайды. Уақыт өте келе ол күрделене береді. Қиындықтарға шыдап, тәртіпке бағынғандар жоғары жетістіктерге жетеді. Негізі Тамишвари екі түрге бөлінеді. Спортивный деген жарыстар өтетін, ол жаңағы ағаш пьедесталдарды қойып, содан жұдырықпен, шуто деп аталады, қолдың қырымен, шынтақпен және өкшемен сындырады. Бірақ показательный ретінде көрсеткенде қызықты болу үшін, оларды жаңағы қолға көтеріп ұстаймыз, әртүрлі удар жасау үшін. Осы екеуінде қазір көрсетуге болады. Хамзей Рахметұлы, Қазақстан чемпионат 2 дүркін чемпионы, Евразия чемпионы. Ос, хизагири, удар дземен болады. Ос, сайза. Орынбасар Райымбек, облыстық чемпионы. Ос, арошика като. Ос. Султанова Фатима, Евразия чемпионаты 3-ші орын алды, Қазақстан чемпионатынан
үшінші орынды. Шу томалаш. Ибраев Алан, Евразия чемпионатының чемпионы. Сайкин Цукичудан, жұдырқпен. Ич. Ни. Молодец. Пас. Ермек Жандос, Батыс Қазақстан облысының чемпионы. Ос. Пас. Қанат Али, Евразия кубогының чемпионы. Малаши Гири Джодан. Удар басқа. Ос. Даирова Дина, Қазақстан чемпионатының 5 рет чемпионы. Төбелестен. Катадан 3 рет дүркін чемпионы. Евразияны 3 рет жеңді. Биыл 3-ші жеңісі. Айланып, өкшемен артқа аяқтан ұрады. Бетке удар. Орынбасар Райымбек, удар Йока Гири деп аталады. Алдымызда Қазақстан чемпионаты 16 желтоқсан Алматы қаласында. 10-11 жастан первенство деп аталады болады. 12 жастан жоғары қыздар арасында, әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты өтеді. Ал мына ол балаларымызға 12 жастан жоғары, 18 жастан жоғары 2014-тен бері қарағанда чемпионат Қазақстан осы Орал қаласында өтейін деп атыр. Сол бізге үлкен жұмыс, біздің спортшыларға үлкен дайындық болып атыр. Наурыздың 24-25-і 700 адам бүкіл Қазақстаннан бірінші орынға таласады. Соның призерлары әлем чемпионатының балалар арасында қатысады. Біз ата-аналарға да балаларға айтамыз, ең маңыздысы сендер келесіңдер, залға дайындаласыңдар. Бүкіл 600 адам ішінде облыс бойынша чемпион болмайды ғой. Денсаулығы мықты үлкен азамат болса, сол бізге өте жақсы болады негізі. Алда болатын байрақты бәсекелерде батыс қазақстандық каратешілер сәтті өнер көрсетеді деп сенеміз. Қазан айының 30-ы мен қараша айының 6-сы аралығында Орал қаласында волейболдан қыздар командалары арасында Қазақстан Республикасының күзгі чемпионаты ұйымдастырылды. Сайыстың салтанатты ашылуында облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Жеңіс Нығметулин сөз сөйлеп, қатысушыларға сәттілік тіледі. Ойналатын ойындардың ішіндегі ең әдемі, тартысты өтетін спорт түрлерінің бірі және бірегейі. Сондықтан біздің өңірімізде, Орал қаласында волейбол қарқынды даму сатысында. Өңірімізде осы әр түрлі жастар арасында Қазақстан Республикасының чемпионаттары өткізілуде. Осы жарысқа бүгін өздерінің өңірлерінен үміттерін үкілеп келген барлық командаларға сәттілік тілеймін. Жақсы, тартысты, бәсекелі ойын өрнегін көрсетіңіздер. Ешқандай жарақатсыз, жақсы көңіл күймен, жақсы эмоциямен өңірлеріңізге оралуға тілектеспін. Осында жиналып отырған барлық жанкүйерлерге, ұйымдастырушыларға, федерация өкілдеріне мың алғыс. Волейбол спорты өңірімізде, елімізде қарқындап дами берсін деген тілек. Жайық жеріндегі волейбол бәсекесі тартыстары тартымды өрбіт. Ала допты алақанды ойнатқан арулар аянып қалмады. Әрбір команданың мақсаты жеңіске жету. Дегенмен бұл спорт түрінде тең нәтиже деген жоқ. Ұжымдық ойын болғандықтан ауыз біршіліктің алар орны айрықша. Қазақстан Республикасының 2007-2008 жылы туған жасөспірімдер арасындағы мына күзгі чемпионаты басталды. Бұл чемпионатта 9 команда өнер көрсетіп жатыр.
екі топқа бөлінді, біреуінде 5 команда, біреуінде 4 команда. Аяқ алыстары жаман емес. Негізгі мақсаты жарысты мынау жастарды спортқа тәрбиелеу, Қазақстанның жаңағы сборнайына от қосу оқушыларды. Ой да керек, бой да керек қой былайша келген кезде. Мен негізі спорт мектебінде 95 жылдан бастап істеп келе жатырмын. А мынау төрешілік жасап келатқаныма 20 жылдың жабасы болып қалды ғой. Енді бізді федерациядан шақыртумен жібереді. Қызылордадан мен келдім. Атыраудан Кабиб Берік деген жігіт келді. Қалған төрешілер осы жергілікті жердің төрешілері. Сала мамандарының сөзінше, қыздар волейболының ұлдардікінен айырмашылығы бар. Яғни бұл жерде эмоция көбірек болады. Бұрымдылар әрбір ұпай үшін барын салып, соңына дейін ойнайды. Жеңіс пен жеңіліс көңіл күйлеріне ерекше әсер етеді. Біздің команда Алматы облысының құрама командасы, біз әртүрлі жерденбіз. Мен өзім Қонаев қаласынамын. Волейболға мені өзім мектеп жаттықтырушы ағай шақырған болатын. Мен дене шынықтыру сабағында отырдым. Ол келіп айтты, қыздар, бізде волейбол бар, біздің спорт мектебінде кім қалайды, соған барып жазылсаңдар болады, бүкілі тегін деді. Сосын мен өзім құрыммен бірге барып жазылған болатын. Ең алдымен бізге ағай волейбол не екенін жалпы түсіндірді. Және допты қалай ұстау керек, бүкіл техникасын, бүкілін түсіндірген болатын. Ең басынан ол әрине Қазақстан Республиканың чемпионаты. Осы ең бірінші чемпионатым ол жазғы чемпионат болған болатын. Және қазір бұл екінші чемпионатым, сонымен қатар республикалық турнирлар, мектеп лигасы республикалық кезеңге шейін өзіміздің Қонаев қаласымен барған болатынбыз. Менің ойымша ең басы ол команданың ішінде бір-бірін ойын түсіну керек. Және ең бастысы ол қолдау беру керек. Мәселен, бір қандай да бір қателік жасап қойсаң, ол үшін мұңаймай, бәрібір өзің командадағы ойыншыларға қолдау беріп, солай да қаса ойнау керек. Енді мен мақсатым бұйырса, волейболмен соңына дейін бару, біздің Қазақстан мемлекетін үлкен чемпионаттарда әлемдік деңгейде көрсету. Күзгі чемпионат қорытындысында Ақтөбе облысының бұрымдылары жеңімпаз атанды. Одан кейінгі орындарды Теміртау қаласы мен Батыс Қазақстан өзара бөлісті. Мінекей, ардақты ағайын, хабарымыздың бүгінгі шығарылымы осындай болды. Келер сенбінің кешінде кездескенше, спортпен шұғылданайық, сонда сергек жүреміз.